Бүгін Алматыда жаһандану дәуіріндегі цифрлық күн тәртібі 2.0 атты форум басталады. Алқалы жиынға Евразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің үкімет басшылары, ақпараттық технологиялар саласындағы халықаралық сарапшылар, саясаткер, ғалым, бизнесмендер қатыспақ. Форумның пленарлық отырысында Евразияның біртұтас инновациялық экожүйесін құру, одаққа мүше елдердің технологиялық әлеуетін арттыру мәселелері қаузалады. Одан соң 5 панельдік сессия өтпек. Алғашқысы Евразиялық экономикалық одақтың цифрлық күн тәртібіне арналса, екіншісінде инновациялық экожүйе талқыланбақ. Үшінші сессия индустрия тақырыбын арқа өтсе, төртіншісінде біркен ұлттар ұйымы өкілдерінің қатысуымен тұрақты дамуға қол жеткізу мәселесі қаузалады. Ал панельдік сессияның бесінші шағын және орта бизнесті цифрландыруға бағытталады. Для малого и среднего бизнеса. Шағын бизнес саласында өндірілген тауарды өткізу, ол үшін әкімшілік кедергілердің болмауы маңызды. Мұның тиімді жолы цифрлық бағдарлама. Негізгі бағыттарын форум кезінде айтамыз. Жаңадан бастаған кәсіпті қолдау үшін оған қажетті қаржы көздері керек екені белгілі. Оның да жолдарын ұсынамыз. Ал IT салаға тоқталсақ, ең алдымен қымбат қондырғы жүйе болуы тиіс. Бұл бағытта шағын бизнес өкілдері кооперация құрғандары дұрыс. Өзім осының бәрін бүгінгі форумның сессиясында баяндайым. Жалпы форумға ұзын сана 800-ден аса делегат қатыспақ. Оның ішінде IT компаниялардың құрылтайшылары, халықаралық ақпараттық технологиялық парктердің басшылары мен ақш, Ұлыбритания, Германия, Франция, Сингапур, Швейцария мен ТМД елдерінің технологиялық индустрия саласындағы ел ұшақты өкілі бар.